қалай оқысақ екен жалпы? Бір дүниені меңзеп отыр білмейміз. Келесі эфирлерде нақты белгілі болады енді араларында қандай нақты арақатынас болғанын. Ал қазір жаңа таныстық шымылдық жабылсын. Үміткерлер жауған күн болды расымен де, иә? Төртінші таныстық қой қателеспесе. Менің ойымша эфирде қатты белсенділік танытатын Даниярға келген сияқты. Бар ғой үміткері? Бар ма? Иә. Менде бар ғой, кеше келді ғой. Бар жоғы да біл... А, онда... Саған келсі, саған. Кенже енді айыда жоқ сен тисетін. Камила ханым маған келсін деп өте сұрайым. Нәзік, расымен де қатты күтіп жүр. Жыда бұй нүкте, бір болайық нүкте көзет қараңыздаршы. Шынымен де нәзік жан. Жақсы қыз. Келіңіздер мүткер болып. Қоям атак жақсы қызбын. Бәлкім тап қазір келген шығар, е? Кім біледі? Жалғыз нәзік емес. Той болады, той болмайды. Той болады, той болмайды. Егер де отбасы құрғың келсе, мені таңдап кел. Камила ханым ер жігіттерге ғана келе беретін болды ғой үміткерлер. Енді қыздар батыл болып тұр ғой енді. Қыздар батыл болып тұр. Сіздерді ұнатпайды дейсіздер ме? Ұнатады. Бірақ бір кішкене бұл жаққа келу үшін үміткер болып батыл болу керек. Жоқ, кенжені айтам да. Енді бет жоқ деп айтсам орынды бола ма, жоқ па? Қандай жағдай болмасын, дым көңіл күй түсіру жоқ қой. Ой, алла, бір кішкене қан шықпайды расымен де. Бір кішкене ыңғайсыз жағдайға қалып қойдым ғой, сәл бір бір ялайыншы деу. Жоқ, иә, Айжан, дым. Иә, сосын кенже, менің жоқ, ол сәттен сен өтіп кеттің. Қазір иә, болды. Смело отыра берейін. Шақырайық үміткеріңді, онда тезірек, уақыт аз қалды. Келіңіз. Жайық танимын деп айтпаш бірақ, иә? Жайықтың көздері әр жақта ойнап. Себебін жатсын ба айттан? Ау? Жайықтың көздері қайсына жүгірер білмей ойнап жүр бүгін. Сол ғой, бүгін тым көп үміткер келіп кетті, жайық қарап үлгермей жатыр ғой. Қайтеміз мына жайықта, қайтеміз. Бір көзін жұмып отырамыз ғой деймін үміткер келген кезде, иә? Мен рысқұлы үшін қорқып отырмын. Просто атты асырауды қоясың ғой деймін, уже өзің де ат болып барасың ғой, жата. Ол рас, иә. Сүйкімді қыз келді. Кіру жалпы стиліңіз ұнады маған өте студияға. Бір сондай сенімді түрде кіріп келдіңіз. Есіміңіз? Микрофон сенімді. Естіліп тұр. Саламатсыздар ма? Есім Назерке болады. 21 жастамын. Талдықорған тұрғыны болам. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласында туылғанмын. Керемет. Керемет. Иә, жүрісі ғана нық емес, сөзі де нық екен кенже, иә? Күшті, керемет. Қош келдіңіз. Найман, иә. Найман. Аягөзден семейдемін деп отырсыз ғой енді. Иә, семейдемін. Абай атамыздың ауылынан келіп отыр екенсіз. Абай атамыздың бірінші әйелінің аты кім? Зере. Болды ғой онда. Онда барлығы жақсы. Иә, жасыңыз нешеде? 26 дедіңіз. Жасым 21-де. Аха, қазіргі таңда немен айналысасыз? Қазіргі таңда мамандығым негізі оқу бітіргем, орта білімді бітіргем, медицина саласында СЭС мамандығы. Но мамандық бойынша жұмыс істемеймін, бишімін, хореограф Талдықорған қаласында. Күшті, онда биге бірге барамыз, как раз билегіңізді. Иә, сіз биші екеніңізді көрдім, әнші екенсіз. Онда сіздерге біріне айтса қолма, келесіне де бір билеп берсе екеуі, күшті болады. Кенже де жақсы билейді ғой. Қазір билесін болмасын. Келесі жолы би дайындап келсін деген ұсыныс тастап жатсың ба? Иә. Жоқ әлде кәдімгідей экспромтта билете саламыз ба? Билетсе де болады. Иә, барлығы күтіп отыр, бірақ шымылдық ашылсын әуелі, иә, айтпасам көріп қойды ғой бір-бірін. Ошаға келгеніңізді, мені таңдағаныңызды ата-анаңыз біледі ме? Иә, біледі. Анаммен ақылдасып, сізге сізді таңдап келіп отырмын. Талдықорған қаласынан. Үйде нешеусіздер?
Үйде үш баламыз, өзім алдында екі ағам бар, үйден ерке қызымын, жалғыз қызы. Осыға дейін ара қатынас болды ма сізде? Ара қатынас болды, осыдан 5 ай бұрын. Өкінішке орай көзге шөп салумен аяқталып қалды. Тұрмыс құрмағансыз, балам жоқ? Жоқ, тұрмыс құрмаған, балам жоқ. Жалпы, бос уақытыңызда немен айналысасыз? Бос уақытымда көбінесе билейм, спортпен айналысам. Жігітке қоятын талаптарыңыз қандай? Жігітке қоятын талаптарым ең бірінші. Айтып отырған аяқта көбінесе ақша мәселесі бойынша. Самы главное, қанша ақша тапса да маңызды емес. Главное, мен үшін жігіт еңбек қор болса. Самы главное, ең біріншісі. Адал еңбекпен ақша тапса. Сұрақ қоясың ба? Және де екіншісі ол шыншыл болғанын қалайым. Қандай жағдай болмаса да, шындықты бетке айтып, ренжісе де, ренжімесе де, оның сондай қасиеті өте сыйлаймын. Онда дұрыс таңдаған екенсіз. Нақсы кенжені дұрыс таңдап келіпсіз сұрасы менде. Тағы да сұрақтарым. Мысалға бар ғой, сұрт келбетіне байланысты да, кәдімгідей, бетіне айтып тастаса, оны да құптайсыз ба? Дұрыс деп ойлайсыз ба? Бетіне айтқанда, прям андай болмайды. Және айтып отыр ғой, негіз сол тақырыпқа да айта кетсем болады ше, негізі. Айтып отырды ғой, бізде өзіміздің қазақтың мақал мәтелдерінде текті адам өзгеден емес кемшілікті өзінен іздейді. Ал ақылсыз адам, енді басқалардың кемшілігін айтып отырады. Ну, кенжеге де қатысты деп айтам. Ренжімен сізді таңдап отырмын, бірақ ана қызды... Дұрыс айтасыз, иә, енді дұрыс қой, үміткер мен қатысушыны таңдап келдім екен деп оған табыну мақсат емес қой, иә, кемшілігі болса оны да бетіне айту керек. Қыз сөзіне дәлел болып отыр, мен шыншыл жаңағыдай кемшілікті сырт келбетке байланысты емес, бір мінезге байланысты кемшілікті бетке айтқанды ұнатам деп, саған бірден кемшілігіңнен бастады. Но кенжеде құптап жатыр екен, жарнамадан кейін таныстықты жалғастырайық. Таныстық, кенжені таңдап, Назерке есімді үміткер келді. Жалғастыра ғой. Назерке, қош келдіңіз. Мені таңдап келгеніңіз үшін алғысымды айтам. Рахмет үлкен. Назерке, осындасыз ба? Иә, естіп. Қалайсыз жалпы? Жағдайыңыз барлығы жақсы ма? Иә, жақсы. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Аха. Енді бір шымды сұрақ таппай отқан сияқты кенже. Иә, шымылдықты ашу керек сияқты. Ашамыз ба? Иә. Ашылсын. Хореограф екені көрініп тұр кәдімгідей кенже, иә? Саламатсыз ба, тағыда. Иә, жаңа қатысушылар екеуі билесінші деп қолқа салып жатқан еді. Оңғар дайынсың ба? Дайын екен, кеттік ендеше. Мәссаған, күшті билейтін кенжеміз билей алмай қалды ғой.